Назарларыңызда информбюро. Айдың күннің аманда тағы бір әскери оқ тиіп жараланды. Оқиға Жетісу облысындағы Сарыөзек гарнизонында болған. Автоматтың оғы 19 жастағы кіші сержанттың білегін тесіп өткен екен. Қазір ол Ескелді аудандағы ауруханада ем алып жатыр. Жас жігіттің жағдайы қалай, әскери бөлім басшылығының осы оқиғаны жасырып қалуға тырысқаны рас па? Әріптес Меруерт Сабыртай баяндайды. Оқыстан оқ тиіп жараланған кіші сержант мың жасарып менің ту сыртымдағы Сарыөзек гарнизонында жұмыс істеген. Осы жерде 6 ай әскери борышын өтеп, бір жыл бұрын ғана келісім шартпен әскери қызметке қабылданыпты. Отарға оқу жаттығуға аттанбақшы болған ол қазір аурухана төсегінде жатыр. Оқиға 2-ші қыркүйек күні түс уақытында болыпты. Кіші сержанттың туыстарының айтуынша, оны әріптесі байқаусызда атып алған. Оқ оның білегін тесіп өткен. Алайда әскери бөлім басшылығы жарақат алған қызметкерін ауруханаға апармай, бір тәулік бойы пәтерде тығып ұстаған. Мұны әскери қызметкердің әкесі айтып отыр. Мен барған кезде баламды осыдың жігіттерінің есінен шығарғанын тауып отырмын ғой. Ол жігіттер мен баламды жаңағы 3-ші дом, 3-ші квартира, 1-ші этаждан, 1-ші подъезден біреудің квартирасынан тауып алып отыр ғой. Баламды жараланған уақытта сол жаққа апарған ғой. Ал негізінде оқ деген уақытта менің балама бірінші сыйвыртқы деймін, сондай салу керек екен ғой. Ертең гангрена болмас үшін. Ал бұл жерде ондай салынбаған. Құры ледокалин, тағы не, сифазилин деймін бірдеңкелерді салған балама. Сонда бұлар енді былай қарағанда осыдың жігіттері егер тауып бермеген де менің баламды. Ары қарай менің балам өмірі не боларын? Өліп қалса да сүйегінде таппай қалатын жағдай болып тұр екен де бұл жерде. Бақытбек Қасымы бұлының жараланып жатқанын кездейсоқ білдім дейді. Оны әскери полиция арқылы тауып ауруханаға апарған. Құзырлы орган өкілдері сол кезде келіп істі тіркеген. Ал гарнизондағылар тергеу амалдары жүріп жатыр деген желеумен оқиғаның мән-жайы туралы жақ ашпады. 2-ші қыркүйек күні қауіпсіздік шараларын сақтамағаннан әскери қызметші жарақат алған. Оның демалыста екенін білем. Нақты дүйсенбіден или сейсенбіден екенін мен оны айта алмаймын. Ол қылмыс бойынша ешқандай ақпарат айта алмаймын. Өйткені онымен тергеу жұмыстары айналысып жатыр. Бір қызығы, Темірбек Мыңжасаровтың еңбек демалысына шыққанын өзі де отбасы да білмейтін болып шықты. Қазір бұл оқиғаға қатысты тергеу амалдары басталды. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Информбюро.